Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін бізде математика сабағы. 3-ші сабақ. Бір саны және цифры. Бүгін біз бір саны және оның цифрларымен танысатын боламыз. Балалар, ең алдымен бірінші есепке қараймыз. Онда бізде тапсырма берілген. Суретке қара, қай заттар бір-бірден екенін айт. Бір ғана заттан тұратын суретте олар терезе, орындық, үстел, сағат, кілем, робот, глобус, жастық, компьютер, сурет, төсек, шкаф. Балалар, осы заттар суретте тек бір ғана заттан орналасқан. Балалар, келесі бізде тапсырма бірінші есептің жалғасы. Алдымен сұрақты оқып алайық. Суреттегі әртүрлі заттардың санын анықта. Олардың санын карточкалардан көрсет. Суретке қараймыз жоғарғыда. Бізде кітаптар саны қанша екен көріп тұрсыңдар ма, балалар? Санап шығайық. Жоғарғы жақта шкафта және де үстелдің үстінде бізде кітаптар тұр. Сонымен, балалар, кітаптардың жалпы саны бізде 10. Келесі бізде доп. Доп жерде орналасқан 2 доп бар. Енді келесі бізде машина. Машиналарды санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Машиналардың жалпы саны бізде 7. Келесі бізде терезенің алдында орналасқан 2 гүл. Балалар, енді осы заттардың барлығын астынан табуымыз керек. Астына қараймыз, балалар. Бізде кітаптардың саны 10 болды, я. 10 бізде астында ашық жасыл түсте орналасқан. Келесі бізде доп 2, яғни бізде сәбіз түсте, қызғылт сары түсте орналасқан. Келесі бізде машина. Бізде машиналардың саны 7. Астынан іздейміз. 7 бізде қызғылт түсте орналасқан. Ендігі кезек бізде гүл терезенің алдында орналасқан, я. Гүл бізде 2. Яғни астында қараймыз, гүлде доп сияқты сәбіз түсте орналасқан. Балалар, келесі бізде екінші есеп. Тапсырманы оқиық. Қай заттар бір-бірден бейнеленген? Сырымға оқу құралдарын жинауға көмектесейік. Балалар, ең алдымен суретке мән беріп қарайық. Қандай заттар бір-бірден? Ол бізде суретке салу арналған альбом. Екінші бізде сызғыш, өшіргіш, карандаш, қалам, кітап. Балалар, осы заттар бізде бір-бір заттан ғана орналасқан екен. Балалар, келесі бізде 3-ші есеп. Әр затты сана және олардың санын салыстыр дейді. Суретке қарап, заттарды санап шығайық. Ең бірінші қалам. Қалам бізде 1, 2, 3. Қалам 3. Өшіргіш 1, 2, 3, 4. Өшіргіш бізде 4. Қайшы бізде 2. Ұштағыш бізде 2. Қалам сауыт 1. Қылқалам 1. Қарындаш бізде 3. Балалар, енді осы заттардың санын бір-бірімен салыстырамыз. Яғни өшіргіш бізде қаламнан артық. Яғни бізде өшіргіш көп деген сөз. Келесі бізде қылқалам қарындаштан кем. Бір-бірін осылай салыстырып шықсақ болады. Енді бізде тең заттарды табуымыз керек. Олар бізде қайшы және ұштағыш. Екеуі 2 заттан тұрады. Яғни бір-біріне тең болады. Балалар, осылай жазып аламыз. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Маған тіркеліп қойыңдар.
Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Маған тіркеліп лайк басып кетіңдер.